Сәлем, қалдарыңыз қалай, достар? Айхербтан жаңадан посылкам келді, уже Ютубқа қазір салып қоятын боламын. Қысқа нұсқа көрсетіп кетейін дедім, өйткені мен, білесіздер, всегда распаковкалармен бөлісіп жүремін сіздермен. Достар, келген витаминдер ол 21 Century деген брендтен келген кальций. Мына жерде 1000 доза, өте жақсы доза үлкендерге. Сосын кейін бұның құрамында кішкене Д3 бар, ну, кішкене өте. Бұл жерде Д3-ді бөлек тағы да дополнительно ішу керек болады. Вот. Екінші келген витамин К2, мына жерде 1100 доза. К2 для того, чтобы хорошо усваивался витамин D3 в вашем организме. D3 ішіп жатқан кезінде, достар, К2 мен ішсеңіздер, мына D3-дің сіңімділігі өте жоғарылайды. Вот, сол үшін К2-ны рекомендую. Енді мына жерде, достар, К2-ны бұл жерде бөлек алып отыр, иә, мен заказ берген қыздарым. Енді сіздер D3 мен бірге версиялар бар Айхербта. Маған жазып: «Гүлжан, осы D3 мен К2-ның ең үлкен дозасын немесе орташа дозасын, иә, солай таңдап бер», — десеңіздер, достар, таңдап бере аламын, хабарласыңыздар. Бұл не үшін керек, достар? Д3 мен К2 иммунитетті көтереді, адам организміне басқа витаминдардың, иә, кальцийдің, то есть то же самое магнийдің сіңуіне көмектесіп тұрады. Д3 сізге күш береді, жігер береді. Д3 сізге лишний раз нервке, стрессқа түсіп кетпеуге, депрессияға түсіп кетпеуге көмектесіп тұрады. Неге солнечный странада өмір сүретін адамдар өте көңілді, солай жайдары жүреді, ал неге күні жоқ, аз жерлерде, күні аз жерде адамдар депрессияға көп түседі, достар? Өйткені Д3 олардың организмде азырақ болады, сондықтан да олар депрессия, стресске жақын болады, апатияға жақын болады. Ал Д3 өте көп Африка, то же самое елдердің адамдары, иә, өте жарқырап, күлімдеп жүреді. Сондықтан обратите внимание, Д3 ішіңіздер, настроениелеріңіз көтеріледі, көңіл күйлеріңіз көтеріледі, өмірге құштарлықтарыңыз көтеріледі, достар. Келесі келген витамин, ол менің распаковкамды көріп жүрген кісілер біледі, бұл жерде мен екінші рет алып жатырмын бұл витаминді. Алдына менің сестрам заказ берген, енді біреуі өзіме, біреуі тоже клиент қыздың заказы. Мына жерде қара жаңғақтың жасыл піспеген кезіндегі версиясының экстрактісі. Вот, мына жерде, достар, бізде не herbal supplement деп тұр, то есть натуральный продукт деп тұр. 59 миллилитр, 60 миллилитр, иә, почти что үлкен флакон. Мына жерде пипеткасы бар, набирать етесіздер, екі капля суға салып, қосып ішесіздер, достар. Сонда сізге бір ыдысы 37 күнге жетеді. Бұл не істейді? Бұл организмдегі жаңағы паразиттердің барлығын түсіреді, достар, вирус, бактериялардың бәрін түсіреді, очищает ваш организм, достар. У кого аллергия, да, у кого там, не знаю, этот, тело чешется, денесі қышиды, иә, паразит бар, анализ тапсырып, паразитім бар екен, енді не істеймін деп отырған кісілерге осы витаминді рекомендую, достар. Маған жазыңыздар Ватсаптан, мен сіздерге осыны заказ беріп беремін, надо будет, по почте по Казахстану отправлю. Давайте посмотрим срок годности. Так, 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 27-жылдың вот 10-айына дейін срок годности, то есть очень свежий продукт. Вот. Рекомендую, достар. Балаларға да бұны беруге болады, үлкен кісілерге де ішуге болады, достар. Өте жақсы комплекс, результаты классные, отзывтардың бәрі классные, достар. Осындай витаминдер келді, достар. И осы видео ұнаса, мен Ютуб каналыма өтіп, тоже қолдап қойыңыздар, подписаться етіп. Ютуб каналымда да жақсы видеолар шығып тұрады, достар. Барлықтарыңызға рахмет, достар, сау болыңыздар.